Саламатсыздар ма? Еңбек қорғау пәні 5-ші тақырып. Ауа ортасының жағымсыз метеорологиялық жағдайларынан қорғану. Жоспар бойынша екі сұрақ қарастырамыз. Бірінші сұрағы. Ауа ортасының қолайсыз метеорологиялық жағдайларынан қорғау. Екінші сұрағымыз. Ауа ортасының ластануы және оның нормаларын шектерде ұстау тәсілдері. Өндірістік үй жағдайлардың микроклиматы. Адам ағзасына әсер ететін температура, ылғалдылық және ауа жылдамдығының үлесімімен, сондай-ақ қоршаған беттердің температурасымен анықталады. Бұл мемлекеттік стандартта жазылған. Атмосфералық ауаның құрамына азот кіреді. Ол 78.8% құрайды. Оттегі 20.95, көмір қышқыл газы 0.3% құрайды, және аргон мен басқа газдар 0.94% құрайды. Оттегі адам өмірін сақтау үшін қажет. Тыныс алу кезінде өкпеге енетін венозық қан көмір қышқыл газынан босатылып, оттегімен байытылады. Дене бойымен қозғалу кезінде қан тіндердегі оттегін береді және оларда пайда болған көмір қышқыл газын алады. Газ алмасу атмосфераға жақын қысым кезінде қалыпты түрде жүреді. Азот – физиологиялық зиянсыз газ. Көмір қышқыл газ аздап улы, бірақ қауіпті. Өйткені оттегіне ауыстырған кезде оның ауа құрамындағы мөлшерін азайтады. Осы газдардың құрамындағы шамалы ауытқулар ең алдымен оттегі концентрациясының төмендеуі және көмір қышқыл газының жоғарылауы жұмыс қабілеттілігін төмендетеді. Ал нормадан айтарлықтай ауытқулар атмосфера адам өміріне қауіпті болады. Жұмысшының көңіл күйі көп жағдайларда температура режиміне тәуелді болады. Қоршаған орта температурасының көтерілуі 22 градус Цельсиядан жоғары. Адамды тез шаршатады, жұмысқа қабілеттілігі төмендейді, денесі босаңсады. Тер шығу процесі күшейеді. Осыған байланысты санитарлық нормалық өндірістік бөлмелердің 13 градус Цельсиядан төмен емес. Сыныптардың, кабинеттердің, зертханалардың, оқу орындарының 16 мен 20 аралығындағы градус Цельсияға берілген. Гимнастикалық залдардың, вестибюльдердің, дәзілдердің 14-16 градус Цельсий аралығында рұқсат етілген температурасын белгілейді. Адам көңіл күйіне ауа ылғалдылығы да әсер етеді. Ауаның салыстырмалы ылғалдылығы дегеніміз берілген температурадағы ауадағы су буының нақты мөлшерінің дәрпімен белгілейміз. Бірдей температурасында ауаның қанықтыратын су буының мөлшеріне қатынасы. Т0 белгілейміз. Яғни, формуламен көрсеткен кезде фи бұл салыстырмалы ылғалдылықты көрсетіледі. Тең болады Д0-ның қатынасы көбейтілген 100%. Санитарлық нормаларға сәйкес сыныптарда ылғалдылығын рұқсат етілген мөлшері 40-60%-ның арасы құрау керек. Ал жылы маусымда 70%-ға дейінгі артуы мүмкін. Айналасындағы ауа қозғалысы да адамның көңіл күйіне әсер етеді. Бұл параметр де санитарлық нормалармен де анықталған. Өндірістік және білім беру мекемелеріндегі ауаның орташа жылдамдығы суық және өтпелі маусымдарда 0.12-0.15 метр секунд. Ал жылы маусымда 0.15
1,5 метр/с болу керек. Адам ауа ағынның 0,115 метр/с жылдамдықпен сезіне бастайды. Бесті бірінші кестеде жұмыс аймағы үшін осы параметрлердің рұқсат етілген сәйкестігі көрсетілген. Алдыңызда міне бесінші кесте. Бесінші кестеде берілген санатты. Санатты білеміз, өткен сабақта қарастырдық. Үш санатқа бөлінеді. Женіл бірінші санаты категория дейміз немесе. Екінші категориямыз А және Б категория бөлінеді. Орташа ауырлықта. Және үшінші санатымыз немесе категория ауыр деп аталады. Осы жұмыстардың атауы температура. Температураға бөлінеді. Температурамыз градус Цельсиймен өлшенеді. Және бұл оңтайлы және рұқсат етілген температура. Жеңіл жұмысты қарастырсақ, 20 мен 23-тің аралығы рұқсат етілген, 19 мен 25-тің аралығы. Осы жеңіл жұмысты қарастырып кетсек, салыстырмалы ылғалдылығымыз пайыз бойынша оңтайлы 60 пен 40-тың аралығы. Рұқсат етілген 75%. Ауа қозғалысының жылдамдығы оңтайлы 0,2, рұқсат етілген 0,2 метр/с. Және төртінші бағанда берілген бұл тұрақты жұмыс орындарынан тыс ауа температурасы. Рұқсат етілген температура береді. Жеңіл жұмыс кезінде бұл 15 пен 25 градус Цельсий аралығында. Және мен екі орташа ауырлық берілген категория А, категория Б. Және ауыр категориясы бойынша температура беріліп отыр. Осының бәрі мемлекеттік стандартта жазылған. Астарында мен көрініп тұрған стандарт бойынша. Келесі қарастыратынымыз. Жоғары ылғалдылық адам ағзасына ағзасы мен қоршаған орта арасындағы жылу алмасуды қиындатады. Өйткені, денеден шыққан тер буланбайды. Ал төменгі ылғалдылық тыныс алу жолдарындағы сілекей қабықшаның кеуіп кетуіне әкеледі. Ауаның қозғалысы адам ағзасы мен қоршаған орта арасындағы жылу алмасуды жақсартады. Бірақ артық қозғалыс, жел, оршасы немесе сквозняк деп аталады, суық түйу қаупін тудырады. Қалыпты метеорологиялық режимінен жүйелік ауытқу созылмалы ауруларға және буын созылмалы ауруларға әкеп соқтырады. Негізгі зиянды өндірістік факторлар. Адам денесімен байланысты болған кезде булар, газдар, сұйықтар, аэрозольдер, химиялық қосылыстар, қоспалар, денсаулықтың немесе аурудың өзгеруіне әкелуі мүмкін. Осы сабақтың екінші сұрағын қазір қарастырамыз. Бұл ауа ортасының ластануы және оның тұрақты шектеуде ұстау әдісі. Ластаған ауада улы және улы емес заттар кездеседі. Улы заттар ағзаның қалыпты жұмысын бұзады. Уақытша және созылмалы патологиялық өзгерістерге әкеледі. Оқушыларға мұндай заттармен жұмыс істеуге тыйым салынады. Алайда ұзақ әсер ететін улы емес заттар әсіресе жоғары концентрацияда әр түрлі ауруларды тудыруы мүмкін. Мысалы, тері, өкпе аурулары және тағы басқа түрлері. Ағзаның қалыпты жұмыс жасауының бұзылуы әр түрлі заттардың ағзаға түсінуі, оның мөлшеріне, әсер ету уақытына, заттың концентрациясына, еруіне, жалпы ағзаның жағдайына, атмосфералық қысымға, температураға және де ластануының құрамына байланысты. Улану көп мөлшердегі заттың кенеттен ағзаға түсуінен пайда болуы мүмкін. Мұндай улану қауіпті улану деп аталады. Және оларды өндірістік жарақат ретінде тексереді. Және денеде
Зак вақыт дами алады. Мұндай улану касфи деп аталады. Зиянды заттар ағзаға тыныс алу жолдары. Асқорт жүйесі тер арқылы енеді. Заттың оты әсері заттың өзінен емес, оның ағзадағы түрлену өнімдерінен туындауы мүмкін. Улы заттардың жоғары концентрациясы машина мен трактордың пайдаланған газдардан кездеседі. Әртүрлі пештердегі жана жағар майдың толық жанбауында улы химикаттар мен тынайықтықтардың шашу кезінде пайда болады. Адам ағзасына әсер ететін зиянды газдар, булар және шаң тозаңдар көп мөлшерде шеберханаларда, мал базарларында және қойнауларда жиналады. Улы газдарды ағзаға енуі ауа температурасының жоғарылауымен күшейеді. Мұндай жағдайларда қан тамырлары кеңейеді, терлеу күшейеді, тынсалы жиеледі, бұл уланудың ағзаға енуін тездетеді. Сонымен қатар, жоғары температура заттардың булану жылдамдығына әсер етеді. Атмосфералық ауаның улы газ қоспаларына мынала жатады. Ол көміртегі оксиді, эквиваленттік улы газы саны аталады. Күкіртті сутек, аммиак, автомобильдер мен трактордың пайдаланған газдары, және тағы басқалар. Қазір қарастырып кететініміз негізінде екі газ. Отының толық жанбауы кезінде пеш ысырмасының мерзімінен бұрын жабылуы кезінде пайда болатын көміртегі оксиді қауіпті. Себебі ол қандағы гемоглобин мен оттегіге қарағанда 250-300 есе жылдам қосылады. Көміртегі оксидімен қаныққан қан оттегін сіңіруді тоқтатады және адам оның жетіспеушілігінен өледі. Уланудың әлсіз белгілері бірнеше сағат бойы құрамында улы газ көлемі бойынша 0,16 мыңның пайызы бар атмосферада болғаннан кейін пайда болады. Көміртегі тотығының мөлшері осы мөлшерден 10 есе көп болса, улану 1 сағаттан кейін пайда болады. Ал концентрациясы 0,4% ғана тең, тіпті қысқа мерзімде де қауіпті. Келесі газымыз H2S күкіртсутек ішкі ұлпаның тыныс алуын бұзады. Ұлпа оттегін сіңіруді тоқтатады. Күкіртсутегі интеркраниалды тыныс алудың бұзылуын тудырады. Тіндер оттегін сіңіру тоқтатады. Құрамында күкіртек сутегі 0,6-0,7% артық ауаны жұту кезінде өкпе ісінуі пайда болады. 0,8%-дан астам мөлшерде адам есін жоғалтады және тыныс алу параличінен қайтыс болуы мүмкін. Төмен концентрацияда 0,2%-да 5-10 минуттан кейін көздің және тыныс алу жолдарынан шырышты қабықтарында ауырсыну пайда болады. Жаңа келесі айтып кеткен аммиак газы NH3 өзіне тән иісі бар, сонымен қатар жоғарғы тыныс жолдары мен
тың шырышты қабығын қатты тіркендіреді. Қозғалғыштардың пайдаланған газдары басқа улы компоненттермен қоспада көміртегі тотығының жоғары концентрациясының болуына байланысты қауіпті. Газдардан басқа ауа миллиметрдің мыңнан мыңға дейінгі мөлшері бар қатты немесе сұйық заттың ең кішкентай бөлшектері болуы мүмкін. Ол шаң. Ауаның шаңмен ластануы санитарлық гигиеналық жағдайды нашарлатады. Мұндай ауа бір қатар ауруларды тудыруы мүмкін. Адам ағзасына әсер бойынша шаң улы, бұған кіретін қорғасын, сынап, мышияк, және улы емес. Ол көміртек, әктас, ағаш болып бөлінеді. Денеге енетін немесе теріге түсетін улы шаң жедел улануды немесе созылмалы ауруды тудыруы мүмкін. Шанның адам үшін қауіптілігін анықтайтын тағы бір фактор ол концентрациясы. Ауа көлемінің бірлігіндегі бөлшектердің массалық құрамы. Әрине, ауруды тудыратын жұту шанның массасы адамның тыныс алу қарқындылығына, орындалатын жұмыс түріне байланысты болады. Мысалы, қозғалмайтын күйде адам ауаны 10-12 литр минутына, ал қарқынды дене еңбегі кезінде 50-70 литр минутына тұтынады. Демек, ауыр физикалық жұмыс жасайтын адам шаңды атмосферада ауруға тезірек ұшырайды. Зиянды заттардың жіктелуі және қауіпсіздік жалпы талаптары мемлекеттік стандартта енгізілген. Ол шикізаттағы өнімдердегі өндіріс қалдықтарындағы зиянды заттарға қолданылады және оларды өндіру, қолдану және сақтау кезінде жалпы талаптарды белгілейді. Осы мемлекеттік стандартқа сәйкес барлық зиянды заттар ағзаға әсер ету дәрежесі бойынша қауіптіліктің 4 класына бөлінеді. Біріншісі аса қауіпті дейді. Екіншісі жоғары қауіпті, үшінші орта ша қауіпті, және төртінші төмен қауіпті заттар. Қауіпті шекті мөлшер концентрациясы мен қысқаша ШМК орташа өлім мөлшеріне және жедел немесе созылмалы әсер ету аймағына байланысты белгіленеді. Өндірістік үй жағдайлардың жұмыс аймағының ауасы үшін 1 миллиметр куб ауаның құрамындағы зиянды заттың массасын білдіретін зиянды заттар мен аэрозольдердің шекті мөлшер концентрациясы белгіленеді. ШМК дегеніміз бұл барлық жұмыс өтілі ішінде күнделікті жұмыс кезінде аптасына 40 сағаттан артық емес болу керек. Денсаулық жағдайына аурулар немесе ауытқулар тудырмайтын концентрациялар. Бұны кесе 5-те 2-ші кеседе қарауға болады. Бір мезгілде ауада бірнеше зиянды заттардың болуы, С әртімен белгілейміз, бұл концентрация С1, С2 және тағы басқалары деп, және олардың ШМК санын қатынасы бірге тең немесе одан көп болуы керек. Мына алдыңыздағы берілген формуладай. Алдарыңызға келтіріп қойған 5-2 кесте. Бұл жерде заттардың шекті мөлшер концентрация берілген. Мына жердегі берілген заттар өте көп. Мемлекеттік стандарт бойынша. Мына жерде келтіріп отырғаным мен сізге көбіне сіздердің кездесетін заттар. Бұлардың ШМК-сы және қауіптілік класы берілген. Мысалы, мына жерде көп кездесетін зат бұл ацетон мысалы. Сіздер өздеріңіз кездесесіздер. ШМК 200 миллиметр кубқа тең болса, бұл қауіпті класы 4 деп саналады.
Және мен қараңыздар, өте жаңағы ауыр зат бұл қорғасын. ШМК бұл деген шекті мөлшерлі концентрация деп отыр. Концентрациясы 0,101 миллиграмм метр кубқа берілсе, және бұл қандай класс дейді? Классымыз 1. Бірінші бір классымыз 1 дегеніміз бұл аса қауіпті класс. Және де сабағымыздың аяғында осы бақылау сұрақтарға жауап беріңізді өтінем. Осы мен сабағымыз аяқтаймыз. Сау болыңыздар.